Ё-моё, ах, телефонмен ойнай беріп, мә, шаршап кеттім. Мә, Бравл Старстан шығайыншы тез. Ё-моё, ах, далаға шығайыншы бір екі. Мә, далаға шығып, бір екі грядка жинап қайтайыншы. Ё-моё, басым ауырып кетті негізі ше. Телефон шұқалай бердім, көре бердім, телефонды көре бердім. Мә, далада не хабар екен, көріп қайтайын. Далаға шығып, грядка жинап тастайыншы. Ё-моё, тез, тез. Опа, грядкаларым әдемі болып өсіп қапты ғой. Ё, ебать, көп өсіпті, достар, грядкаларым. Ё, дәу болып өсіп қапты грядкалар. Енді тез, тез жинап тастайын грядкаларын. Жинап, тез, тез мэрге ақшамды алуға барып қайтайыншы. Ё-моё, әйтпесе мэр соңғы кездері, достар, вообще ақшаны бермей кетті. Ё, бүгін мен ақша алатын кезіміз, достар. Бүгін мэр бізге ақшаларды беру керек. Че-то ақша алмаймыз ғой, достар. Неғып десеңіздер, мэрдің сылтауы сол ғой, ақша бермей қояды. Сол кезде ақшам жоқ деп айтады. Короче, мэрдің сылтауы сол ғой, достар. Картошкаларды тез, тез жинап тастайын, достар, көп сөйлемей. Ё-моё, грядканы тазалап болып, тез, тез мэрге ұшып барып қайтайын. Ойбай, қарным ашып қапты ғой. Ё-моё, сәбіз жеп кеттім ғой. Мақұл, тез, тез жинап тастайыншы осы грядкаларды. Потом артынан бірдеңке істермін. Ё-моё, кеше, айтпақшы, үйімнің астынан ше қазына тауып алған едім ғой, достар. Сол ақшаны не істеді десеңіздер, короче, қазір айтамын, достар. Сол ақшаны істеттім үйге керекті заттарға өзіме. Ал қалғанын андай әлі тұр ғой үйде, достар. Қалғаны әлі көп үйде ақша. Сол, бірақ ақша үйде көп болғанымен, уже бүгін бітеді, достар, ақшашы. Бір 5 ба ақша қалған шығар. Ақша аз қалды. Мерге барып қайтайын. Үйге қайтамын ғой сразу. Ай, бермейді, достар, мэр бүгін, точно айтайын, достар. Гарантия ғой, мэр қашып кетеді, білемін ғой мен ол мэр. Айбей, инвентарь, сундук толайын деп қапты ғой. Ё-моё, достар, неге грядкаға күніге мен ақ грядка жинаймын, жительдер жинамайды, неғып келіп тұр? Е, че там, жительдер, не болды? Е, короче, мэр, мэрге келгенбіз ғой, мэр ақшамызды бермей жатыр. Ё-моё, жынымыз келіп жатыр, ебать. Жындарың шығып жатыр ма? Ах ты, мэр харам, мэр харам ғой. Сондай жительдер мэр береді деп ойлайсыңдар ма? Күте тұрыңдаршы, өзім сөйлесем. Нұрасыл, тез, тез сөйлесші, әйтпесе, короче, Нұрасыл, жай сөйлейік та, бүгін кешке мэрді тонайсың. Ебать, шығасыңдар, өздерің тонайсыңдар. Ох ты, мына полиция жалдап қойған ба? Ё-моё, е, өтіп кетейін. Е, итермең, ё-моё. Айбей, итермең деп жатырмын мен саған, сендерге. Е, кірмейсіз, е. Е, сенден сұрайын ба? Ё-моё, қазір мэрге звондайшы. Жоқ, е, алло, мэр, короче, мынау сырттағы полицияларға айтшы, ё-моё, кіргізсін мені, просто сөйлесем. Е, полициялар, Нұрасылды кіргізіңдер. Артып тұрыңдар, көрдіңдер ма, мақаулар? Ё-моё, жительдер, қазір сөйлесемін мэрмен, кірмей тұрыңдар. Е, бошек, әйтпесе қазір мэрді ұрып тастаймыз, ё-моё, үйін қиратып кетеміз. Болды, болды, мэрге айтамын ғой. Ё, есік жауып қойшы, кіріп кетпесін. Е, чё, е, чё там, мэр, қалайсың? Е, чё там, мэр? Короче, ақшаны жительдер сұрап жатыр. Далаға қарасай, бәрі ашуланып жатыр. Короче, Нұрасыл, менде ақша жоқ. Как қалаға барып, біреу бастықтардан алуым керек ақша. Точно ма, мэр? Иә, шын айтамын, алдамай, алдамаймын. Мақұл, онда мен жительдер, қазір жительдер кеткенше сен не істейсің? Е, сен жительдерді алдап тұра тұрсаң, мен дала, қалаға кетемін. Все, все, короче, менің де ақшамды бересің ба? Иә. Ё-моё, сундугыңда не бар? Ашып көрсей, дым жоқ. Точно ма? Точно дым жоқ екен. Короче, мэр, мен онда давай кетейін. Достар, достар, қарасаңыздаршы мынаны. Ё-моё. Ей, айтпақшы, күте тұр, мэр. Ох, бекер жаптым, достар, сен. Е, мақұл, қазір. Короче, достар, мен качокпын ғой, есік сындырып алдым. Мә. Короче, короче, жительдер, мэр ақшаларыңды беремін деп жатыр, короче. Басқа жаққа кете тұрсыңдаршы, үйлеріңе тарап. Мақұл, мақұл, бермесе кешке дейін үйін қиратамыз. Мақұл, мақұл, житель. Түсіндім, береді олар. Житель, короче, житель, короче, бүткіл жительге айт, короче. Бүгін мен мэрді тонаймын. Е, қумаш, бүгін кешке береді деп айттың ғой. Жай сөйлеші, ё-моё. Короче, ана жақта бір склад көріп қалдым төбенің үстінде. А, арам мэр бізде жасырып жатыр ма соны? Иә, сол жасырып жатыр ғой сол мэр. Сол складын көрдім. Қазір бүгін кешке тонаймын ғой, короче. Все, все, Нұрасыл, күтеміз да, шыққан ақшаны бөлісіп аламыз. Мақұл. Короче, беремін ғой әркімнің өз ақшасын. Тарай беріңдер, жительдер, ё-моё. Короче, ё-моё, мынау мэр жаман арам екен. Короче, хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нұр KZ, қалайсыздар? Короче, достар, бүгін айлығымды алуға келейін деп келсем, короче, мынау мэр ақшамызды бермей жатыр. Ё-моё, не істесем болады? Бүгін кешке тонайын деп жатырмын, достар. Бағана көрген боларсыздар, бір складын көріп қалдым. Үстіңгі этаждағы. Енді бүгін мен мэрді тонайтын боламын. Ал сіздер видео басталмай жатып арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ал біз видеомызға кеттік. Короче, достар, видеомызды жалғастырайық. Мә, мына шөп өсіп кеткен ба, қырып тастау керек еді, ё-моё. Короче, достар, енді түн болғанша күту керек маған. Короче, түн болғанша ноут қарап күтіп отырайын, достар, ё-моё, ноутбук қарап. Мә, не бой, не болып кетті? 8 сағаттан көп болып кетті ғой отқаныма. Сағат 18 болып қалған ба, 6 болыпты ғой сағат. Далаға шығып көрейінші. Оппа, кеш батып қапты, достар. Енді тез тез далаға шығып тонауды бастасақ болады, ё-моё. Достар, походу мэр үйінде жоқ ау, менің ойымша. Бағана броняларын дайындап қойған едім, достар. Алайыншы бронялар. Топор керек емес, достар, бізге. Мынау керек. Кейін меч керек болды ау, походу, достар. И айтпақшы, лопата керек. Лопата керек емес, достар. Мэр қалаға кетіп қалған ау, походу. Есігін құлыптап. Мені ойламаған шығар, достар, тонайды деп. Тез тезден мэрге барып үстіме бронямды киіп алайын. Міне, достар, мен броня киіп уже тонауға баратырмын. Короче, мә, опа, ешкім жоқ қой, достар. Тез тез кіріп тонайын. Ойбай, есігі ебать қатты ғой, ё-моё, достар. Сынбай жатыр. Айбей, достар, оның үстіне рычагын да алып кетіп қалған ғой. Сын, ух, сындырдым, достар, ё. Ойбай, ауыр ғой мынау есік жаман. Ах, мә. Қойып қояйыншы, достар, есікті. Мэр жоқ, достар. Мына жақта айттым ғой, бір склад көрдім деп. Тез тез жер қазып алып төбеге қарай көтерілейін. Анау төбеде бірдеңке бар, достар. Мэр ойламады ғой мені тонайды деп ше. Көрмей қалды деп ойлады ғой, походу, достар, мэр. Уже склад ба, не? Ох, әйтеуір шықтым, достар. Болды, достар, шықтым. Ё-моё. Дым жоқ па? Бірақ үйінің шатыры бұндай кішкентай болуы мүмкін емес, достар. Опа, мына жақта бірдеңке тұр ғой. Мынаның артында не бар? Ё-моё, мынаның ішінен өтуге болады екен. Е, арамы мэр. Ішін ашып көрейік енді, ё-моё, қазір в шоке болатын шығармын, достар. Ой, достар, болмады мынау ше, шалкерді үйде ұмытып кеттім, достар. Шалкер алып келейінші үйден, достар. Короче, достар, үйден шалкер алып келдім, ё-моё, достар, тез тез енді төбеге көтерілейік та, мэрді тонайық енді. Оппа, болды, достар. Енді мэрдің заттарын ала беруге болады енді. Не бар екен ішінде, ё-моё, мынау ашыла ма? Болды, достар, ашылады екен. Ё-моё. Ё-моё, достар, не деген көп ақша. Айбей, достар, тез алайық өзімізге. Ё-моё, достар. Мынау мэрің деген жаман алдайды ғой, достар, ё-моё. Анау сундугына ақша салмай мына жаққа жасырып қойған, қараңыздар, достар. Мә, мэр жаман арам екен, достар, мен ойламадым шы мэрді арамы деп. Бірінші басында келгенде жақсы көрінеді екен да мэр. Ары қарай, ё, шалкер толып қалды, енді сындырып ала салайық. Шалкердің ішінде заттарын. Тез, тез мынаны сындырайықшы, достар. Ақша, қарасаңыздаршы, достар, ақша ағады. Ё-моё, ебать, көп қой мынаның ішінде ақша. Айбей, мынаны сындырсам, вообще көп болатын шығар. Ей, а, болды, достар, ақша бітті. Тез, тез мэрге білдіртпей жауып кетейік бәрін, достар. Қалай істедім, солай. Мына жерді алайық та, достар, мынаны бүйтіп жауып кетейік. Тез, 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 тез. Мэр келмей жатты, достар, мерка келіп қалуы да мүмкін. Мыналарды бүйтейік та, достар, мынау жерлерді бүйтіп қойып қояйық. Анау есік қаяқта, достар? Есікті бүйтіп қойып қояйық та, басайық үйге, достар. Болды, ё-моё, осымен, достар, мен видеоны аяқтаймын ау. Мэр тонап кетті мені, достар. Ертең азанда жительдермен бөлісетін боламын. Короче, ақшаларымызды бөліп аламыз жительдермен. Енді, достар, осымен мен видеоны аяқтаймын. Короче, күте тұрыңыздар, достар. Ё-моё, мынау да бронямды шешіп тастай салайыншы. Короче, сіздермен болған мен, Нұр KZ. Бүгінгі видео, ой, дұрыстап аяқтайыншы, достар, ё-моё. Короче, сіздермен болған мен, Нұр KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Қош, сау болыңыздар, келесі видеоларда, контенттерде жолыққанша.